Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Мен Алматы экономикалық колледжінің оқытушысы Абдразақ Абайханұлы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы саяси қақтығыстар және әлеуметтік тәртіп. Сабағымыздың мақсаты қазіргі кездегі адамның саясаттағы рөлі, қақтығыстар мен дағдарыстарды шешу жолдары. Сабақты бағалау критерийлері. Біріншісі саяси шиеленістерді әдістерін шешеді. Екіншісі ұлт араздық қатынастарды анықтайды. Үшіншісі саяси қақтығыс ұғымы мен мәнін қарастырады. Саяси қақтығыс саясат субъектілерінің саяси мәртебе мен институттары, әлеуметтік тәртіпті сақтау немесе өзгерту, түрлендіру мақсатындағы билік үшін теориялық және іс жүзіндегі күресі. Саяси қақтығыс ұғымы әлеуметтік саяси күштердің саяси қатынас субъектілерінің текетірестері өтетін ерекше саяси жағдайды білдіреді. Сонымен бірге саясат әлемінің ажырамас бір бөлігі. Оның қозғаушы күші бұл тек саясаттану ұғымы емес, сонымен бірге саясат теориясының тілі, саясаткердің ойлау үлгісі. Саяси қақтығыстар саяси мемлекеттік билікті жүзеге асыру мен бөлісу үрдісіндегі әр түрлі әлеуметтік, кәсіби, этноконфессиялық және басқа да топтар мүдделерінің сан алуандылығын туындайды. Саяси қақтығыстардың шығуы саяси саладағы мәртебелік, рөлдік құрылымымен байланысты. Саяси құқықтар мен бостандықтарды бөлудегі теңсіздік, саяси өмірге қатысу деңгейлері мен түрлері, саяси мәдениеттегі айырмашылықты көрсетуімізге болады. Саяси қақтығыстар пәні, билік, өкілеттік, тағы басқалар. Саяси қақтығыстар өзінің даму барысындағы бірнеше кезеңдерінен өтеді. Алғашқы кезеңде қақтығыстар негіз туады, қоғамның кейбір салаларында қиындықтар пайда болады. Келесі кезеңде келіспеушілік, наразылық ашық айтылып, алғашқы қақтығыстар болуы мүмкін. Қазіргі кезде қоғамдағы шиеленістер көптеген ғалымдардың назарын аударуда. Сондықтан осы мәселемен арнайы айналысатын конфликтология деген ғылым пайда болды. Ол мейірімсіздікке, төзімсіздікке, озбырлыққа әкелетін қоғамды бөліндіріп, тығырыққа тірейтін саяси шиеленістердің шығу заңдылықтарын біліп, реттеу жолдарын іздестіріп, оның алдын алуға бағытталады, жетілуді қарастырады. Әлеуметтік шиеленістердің бірнеше себептері бар. Біріншісі, жалпы себебінде адамдардың теңсіздігінде жатады. Себебі әркімнің қоғамдағы мәртебесі, қызметі, билікке қатынасы әртүрлі. Біреулер билік етеді, екіншілері оларға бағынады дегендерін істейді. Әйгілі неміс ғалымы Дайрендорф бұл қайшылық әрқашан болған және бола бермек. Сондықтан Маркстың коммунистік қоғамда таптар, дау-дамайлар болмайды деуі бекер сөз дейді. Үшіншіден, адамдар өздерінің белгілі бір әлеуметтік этникалық діни тағы басқа бірлестіктердің мүшесіміз деп санайды. Бұл олардың өмірдегі орнын айқындайды және өздерінің жағдайын басқалардан төмен сезініп, мүдделеріне қысым жасалады деп ұғады. Мысалы, Ресейдің кейбір халықтары, солтүстік Ирландиядағы католиктер, Канададағы Квебек провинциясы, Испаниядағы баскілер және тағы сол сияқтылар. Шиеленістер қоғам өмірінде маңызды рөл атқарады. Әлеуметтік бақылауға алынған шиеленіс адамдар, топтар арасындағы болған дау-дамайлар уақытында ұшықтырмай, асқындырмай шешуге септігін тигізеді. Саяси қақтығыстарды шешудің жолдары. Біріншісі, шиеленісті мәмілеге келу арқылы бейбіт жолмен шешу, мәміледе дау-жанжалға қатысушы жақтардың өзара кешірімділікке білдіріп, ымыраға келуін айтады. Онда екі жақ бірін-бірі ұғынысып, өзара кешірімділік жасап, ортақ келісімге келуге тырысады. Екіншісі, зорлық негізінде келістіру. Мұнда жағдайда бір жақтың күші айтарлықтай басым болғанда, екінші жақ немесе оны толық жойып жібергенде туады. Сонымен саяси шиеленістер қоғамның дамуына тән қасиет. Олардың жекелеген түрі ғана қиратып, бүлдіруге әкеледі. Олай болмау үшін өсіп келе жатқан дау-дамай, кикілжіңдерді дер кезінде ашып реттеген, одан да жақсысы олардың алдын алған ләзім.
Енді келесі кезеңге өтсек, үйге тапсырма, біріншісі заң шығарушы мен атқарушы билік арасындағы қақтығыстар арасын жіктеу. Екінші тапсырма, мемлекеттік билік құқықтық жүйе және оны өзгерісті келетін саяси оппозиция арасындағы қақтығыс себептерін анықтау. Үшіншісі, конфликтология ілімінің қалыптасуын анықтаңдар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.